мемлекеттік тілді насихаттау, ұлттық құндылықтарымызды өскелең ұрпақтың бойына сіңіру мақсатында Оралхан Бөкейдің оқулары ұйымдастырылды. Қазақ әдебиетінің тарихында ойып тұрып орын алған жазушының шығармаларын насихаттау үшін болып өткен сайыс үш кезеңнен тұрды. Бірінші кезеңде сайыс қатысушылары жазушының прозасынан үзінді оқыды. Ер азаматы атақ қуғыш тақ құмар, қыз келіншегі дүние қуғыш бақ құмар келеді. Әй, бақ дегенің тойға келген қыз емес пе? Байлық деген қолда үйреген мұз емес пе? Оралхан Бөкей атындағы көркем сөз оқуларын өткізудіңде рухани жаңғырумен тікелей байланыстылығы бар. Ол ең алдымен оның мақсаттарымен өзектестігі. Басты мақсаттарымыздың бірі, яғни көркемдік қуаты бай, мәртебелі тіл, ана тіліміздің сөздік қорын, қадір қасиетін ұлықтау, ұлттық құндылықтарымызды дәріптеу, тіл мәдениетін жетілдіру, көркем шығарманы нақышына келтіріп орындау, сондай ақ талантты жастардың дамуына мүмкіндік туғызу болып отыр. Оралхан Бөкей шығармашылығына арналған додаға бақ сынауға келген қатысушылардың саны 28-ді құрады. Сайыстың шарты бойынша қатысушылардың жасы 16 мен 22 жастан аспауы керек. Сайысқа қатысып жатқан қатысушылар түрлі салада қызмет ететін жандар, студенттер мен мектеп оқушылары. Аудандық кезеңде топ жарған көркем сөз шеберінің бірі Ұлтай Есқазиева, ол Ақсай қаласынан келген. Оралхан Бөкей оқуларына бірінші рет келіп тұрмын Бөрлі ауданынан. Мұнда алып келген туындыларым Оралхан Бөкейдің өзінің прозасы «Бәрі де майдан», одан үзінді және «Қош махаббат» драмасынан үзінді алып келіп тұрмын. Оралхан оқуларына қатысқан 28 үміткердің 6-уы үздіктердің қатарынан көріне білді. Бәйгенің бас жүлдесін Махамбет Өтемісұлы атындағы БқМУ-дың студенті қанжығалады. Оралхан оқуларында жеңіске жеткен қатысушы облыс намысын республикалық додада қорғамақ. Ажар Хамитова, Ербол Аманжан, Рустам Жұмашев, ТДК Арена телеарнасы.